Әлемде коронавирустың таралуы бәсеңдер емес. Инфекцияның жаңа штамы тіптен өршіп, көптеген елдерде анықталып жатыр. Соның кесірінен Ұлыбритания үшінші локдаун жариялауға мәжбір. Еуропа тұрғындары болса, екпе егу процесінің тым баяу жүргізіп жатқаны наразы. Толығырақ Жансая Қапас қызы. Британияда өткен тәулікте 58 мыңнан астам адам індетке шалдыққан. Коронавирустың жаңа штамы жылдам тарап, мемлекет кезекті рет қатаң карантинге көшті. Енді тұрғындарға үйден себепсіз шығуға болмайды. Білім орталары қашықтан оқыту режиміне ауысып, азық-түліктен басқа дүкендер жабылып жатыр. Дәл осындай шектеулер Шотландияда да енгізілді. Соңғы аптада ауруханадағы науқастар саны 3 есе өскен. Бұл сәуірдегі рекордтық көрсеткіштен 40%-ға жоғары. Инфекцияның жаңа түрімен күресті бірлесе жүргізуіміз керек. Егер вирус туралы тағы тың өзгерістер болмаса, вакцинация сәтті жүргізіліп, өлім жетім азайса, әр адам талаптарды бұлжытпай орындаса, ақпанның орта шенінде шектеулер жеңілдейді деп сенемін. Ковидтің мутацияланған түрі Грузия мен Грекияға да жетті. Инфекция шетелден барған азаматтардан анықталған. Ал Испанияда өткен тәулікте 30 мыңнан астам адам дертке шалдықты. Мамандар бірнеше күнге созылған мерекеден соң науқастар санының күрт өскенін айтып отыр. Елде мамырға дейін 20 миллиондай адамға вакцина егу жоспарланған. Алайда халық бұл процестің баяу жүргізіліп жатқанына наразы. Германия мен Франция билігі де осындай сынға ұшырады. Егер барлық вакцина өндірушілердің өнімдеріне рұқсат берілсе, Еуропаның 450 миллиондай тұрғынын 2 миллиард дозамен қамтамасыз ете аламыз. Бұл кезең-кезеңмен орындалатын іс. Қазір тағы бір вакцинаны бекітіп жатырмыз. Препарат екпе салдырғысы келетіндердің барлығына жетеді. Ал Кенияда 9 ай бойы жабық болған оқу орындары ашылып, 15 миллиондай оқушы сабақ қоралды. Алайда ата-аналар вирустың таралуы бәсеңдемегенін алға тартып, алаңдаушылық білдіріп отыр. Жансая Қапасқызы, Самал Жұмақан, Қазақстан ұлттық арнасы.